Туған жердің торғайы тұрымтайдай көрінер, құлыны тайдай, ол қыздары айдай көрінер. Құрметті балақай, балапан арнасындағы тәуекел спорт додасы басталды. Мен Қуаныш Қонысбек және жүзден жүйрек мыңнан тұлпар бүгінгі отбасыларын ортаға шақырамыз. Нәсілбаевтар отбасы, Абылай отбасы, Ерғазы және Алтай отбасы. Ал қатысушылар, көңіл күйлеріңіз жайнап, құлпырып көрініп тұр. Қош келдіңіздер, балақайлар, айдай сұлу ару қыздарымыз бен міне намысты біздің жігіттер. Жарайсыздар, қош келдіңіздер. Ойынға дайынбыз ғой? Yeah. Ай, жарайсыздар. Алғашқы ойынның ережесімен танысып алайық. Өрілген үш арқаның ұшындағы тастарды лабиринт жолымен тарқата отырып, жоғарыда орналасқан сақинаны төмен түсіріп алуларыңыз қажет. Қолдарыңыздағы сақинаны түрлі кедергілер қойылған 10 метрлік арқан арқылы өткізесіздер. Қазір бірінші болып Дін Мұхаммед пен бағым бастасын. Ақыл алтын сандық секілді. Адамына қарай ашылар. Сондықтан да қазір өздеріңіздің ақылдарыңыз бен ептіліктеріңіздің арқасында берілген тапсырманы толығымен орындап шығасыздар. Мархабат, келіңіздер ендеше. Ойынды бастайық. 1, 2, 3 баста. Ой, жарайсыздар міне. Бағымда Дін Мұхаммедтің де аяқ алыстар жаман емес. Бірінші ойыннан өте қарқынды кірісті. Тартысты басталды бірінші ойынымыз. Дін Мұхаммед деп атыңды да бекер қоймаған шығар. Дін Мұхаммед Қонаев атаң секілді. Үлкен саясаткер. Үлкен ат тізгінін тартып ұстар. Азамат боларың көрініп тұр. Алла қаласа. Жарайсыз. Бағымның да міне бағы жануға аз ғана қалған екен. Жарайсыз. Әкес екеуі керемет жұмыс атқаруда. Болды ма бағымдікі? Ай, жарайсыз. Бағым жүгіренді. Мына арқаннан өткіземіз. Дін Мұхаммед, Димашжан. Жылдамдату керек. Барлық ережеге сай ойын көрсетуде біздің бағым. Ешқандай ереже бұзылмады. Керемет өзінің ептілігімен, өзінің жылдамдығымен алдыға шығып, міне мәре сызығына да келіп қалды. 3 секунд. 3 минут 10 секундтың арасында бағым. Міне барлық тапсырманы орындады. Жарайсың бағым. Тат-тат-тат, қолға қарай. Анан жоғары қарай. Ой, болды, болды, енді шешіңіз. Әкесі шешіп беріңіз. Енді Дін Мұхаммед жүгір енді мына арқаннан өткізіп осы арқан неше рет айналуда. Енді мынауың соңғы айналым ғой дейім. Қал өте ғой. Жарайсың. 8 минут 26 секундта Дін Мұхаммед барлық тапсырманы орындады. Келе қойыңыздар. Кезек Нуридин мен Амираға келді. Еккенің тікен болса, орарың балауса болмас дейді қазақ. Сондықтан да қазір өздеріңіздің ептіліктеріңізбен алдыға жеңіске деген қадамдарыңызды жасайсыздар. Дайын болсақ, 1, 2, 3 ойынды бастаймыз. Жақсы. Аяқ алыстары. Міне, Нуридиннің де, біздің Амираның да керемет. Мына қырлары әр түрлі, сондықтан былай бұрау керек, былай бұрап көру керек, е? Шаман келгенше. Thank you.
Түсті. Ал шешіп алыңыз енді. Шешіп беріңіз. Ал кеттік. Екеуі де міне бірдей сақинаны шытырманнан шешті. Енді үлкен жолға қарай қадамдарын бастап кетті. Арқан қалай айналды, бала соншалықты. Айналып сақинаны өткізу керек. Жарайсыңдар балалар. Алға. Абайлап, абайлап, сүрініп қама, құлап қамаңдар. Ой, жарайсыздар. Амира 3 минут 48 секундта өз мәресіне жетті. Нуридин 3 минут 52 секундта мәре сызығына шықты. Жарайсыңдар! Құтты болсын! Керемет! Алғашқы ойынды жақсы аяқтадыңыздар. Ойынның нәтижесі Дінмұхаммедте 7 ұпай. Нуридинде 8 ұпай. Амирада 9 ұпай, ал бағымда 10 ұпай. Ендеше екінші ойынға кезекті берейік. Ойыншылар қызыл конустағы допты таяқшалармен қысып алып, көк конустың үстіне орналастыруы керек. Көп доп жинаған топ жоғары ұпайға ие болады. Сабақ дейіне сәтімен деп, ойындар қарай жалғастырай, қалауын тапса қар жанар дейді, құрметті балалар, құрметті атанылар. Ендеше дайындалайық, екі шетке тұрып алыңыздар. Бір, екі, үш, кеттік, ойынды бастайық. Нұрыдин, алға, Нұрыдин, алға, Нұрыдин, алға, Нұрыдин, алға, Нұрыдин, алға, Нұрыдин, алға, Нұрыдин, алға. Нұрыдин де бір доп. Амира, да-да-да, бір доп. Нұрыдин, алға. Жарайсыңдар. Нұрыдин, алға. Нұрыдин, алға. Нұрыдин, алға. Екі доп Нұридинде. Нұрыдин, алға. Нұрыдин, алға. Нұрыдин, алға. Нұрыдин, алға. Нұрыдин, алға. Жарайсың, Нұрыдин, алға. Нұрыдин, алға. Нұрыдин, алға. Нұрыдин, алға, Нұрыдин, алға. Төртінші доп Нұридинде. Жарайсың. Бесінші доп Нұридинде. Алтыншы доп Нұридинде. Жетінші топ Нұридинде. Нұридинде 8 доп. Ал Амирада 1 доп. Гүлнара ханым, не болды? Бірақ топ апардыңыздар ғой. Бұрын соңды ойнап көрмегенсің ба? Ептілігіміз жетпей қалды. Енді бұл ойынды бұрын соңды ешкім ойнап көрген жоқ. Мысалы, сіз ойнап көрдіңіз ба? Жоқ, ойнап. Ойнап көрген жоқсыз. Жарайды, ештің етпейді. Дегенмен сіздерде бір ұпайларыңыз бар. Ал Нұридинде 8 доп. Жарайсың, Нұридин. Келесі кезек Дінмұхаммед пен бағымда. Келіңіздер, екі шетіне дайындалыңыздар. Бір, екі, үш, ойын басталды. Ой, жарайсыздар міне. Бағым мен Дәурен әкесі. Жарайсың, Дінмұхаммед әкесі Бақтияр қап түсіріп алды допты. Қайтадан алып кеп, қайтадан апаруларыңыз керек. Ал бізде Дәурен қызы Бағым екеуі міне үш допты, төртінші допты көк нысанаға апарды.
Жарайсыздар. Бағым мен Дәурен. 5 топ апарды. Қабат дегендей. Апарыңыздар болды. 5-те 4 деп есептейміз. Сонымен Дінмұхамед пен Бағым сайысқа түсіп, нәтижесінде Бағымның тобында 5 доп, Дінмұхамедтің тобында 4 доп болды. Жалпы осы ойынның қорытындысы бойынша Амирада 6 ұпай, Бағымда 10 ұпай, Нуридинде 12 ұпай, Дінмұхамедте 12 ұпай. Ал балақайлар, келесі ойынға кезекті берейік. Ол үшін алдымен шартымен таныс болайық. Құрамалы баспалдақтардың екі шетіндегі тетіктер саны мен орналасу пішіні әртүрлі. Алдымен сатыдағы пішінге қарап алып, баспалдақтар арасынан қажеттісін тауып әкеліп, оны ретімен орналастыру қажет. Ел шарасыз болмас, ер жарасыз болмас дейді. Тәуекелге бел болып, күннің суығына қарамай бүгін жеңеміз деп қатысып отырған тәуекелшіл біздің бүлдіршіндерімізге бір шапала құрсақ жарасады осы жерде. Жарайсыңдар, ал үшінші ойынымызға қош келдіңіздер дейміз. Бірінші болып бастайтын бізде Дінмұхамед пен Бағымның тобы болсын. Келіңіздер, екеуіңіз екі шетке дайындалып тұрсаңыздар, ойынның шарты түсінікті ғой. Бастайық. 1-2-3 ойын басталды. Бұл ойынды уақытқа ойнайсыздар. Сондықтан да жылдамдықтарыңыз өте маңызды. Кеңеспен шешкен шешімнің кемісі болмас дейді. Сондықтан да кеңесіңіздер, ақылдасыңыздар, есте сақтаңыздар. Ой, жарайсыздар, міне екінші баспалдағын әкеп орналастырды. Ал Дінмұхамед те міне екінші баспалдағын орналастыруда. Жарайсыңдар. Түк шіркін, міне Бағым мен әкесі Дәурен өте жылдам қимылдауда. Ой, жарайсыздар. Жарайсыздар, жарайсыздар. Димаш, қанекей. Әке көрген оқ жонар, ана көрген том пішер деп. Димаш пен әкесі. Көрдіңіздер ма міне? Қимылдары да екеуінің ауыз біршілігі көрініп тұр. Дәурен мен Бағымды да міне байқап тұрсыздар. Екеуі ақылдаса, міне баспалдақтың соңғы екі сатысын қойды. Соңғы сатылары. Қанеке, екі жақтың да міне. Жарайсыздар, не деген? Ал, шығамыз енді Бағым. Көпірге шығып, Бағым қолын көтерді. Енді Бағым түсе ғой. Қане, Димаш? Болды ма? А, бір сатысы бар екен Димаштың. Қолын көтер, жарайсың, Димаш. Бірге-бірге, Бақтияр, бірге жүргендеріңіз өте маңызды. Ой, жарайсыздар. Соңғысы қалды. Бағымның тобы 3 минут 12 секундта барлық тапсырманы орындады. 3 минут Дінмұхамед 15 секунд. 3 секундқа ғана Бағымнан кешікті. Жарайсыздар, келесі кезек бізде Нуридиннің тобы мен Амираның тобында. Ал келіңіздер, екеуіңіз екі жақы. Жақсы. Дайын болсаңыздар. 1, 2, 3.
Ой басталды. Ой, жарайсыздар. Ой, жарайсыздар мене. Нуридин, сен жылдамдата ғой. Секундта Амираның тобы барлық тапсырманы орындады. Ал біздің Нуридин соңғы сатысын қойып жатыр екен. Ал Нуридин шық үстіне көпірге. Қолыңды көтер, ой жарайсың. Енді түсе ғой. Енді жинаймыз. Нуридин, алға. Алты минут 20 секундта. Жарайсыздар, керемет ойын болды. Нуридиннің тобы 7 ұпайға ие болды. Амира 8 ұпайға ие болды. Дінмұхамед 9 ұпай. Бағымға 10 ұпай. Жарайсыздар, шаршаған жоқпыз ғой. Ойынды ары қарай жалғастырамыз. Келесі сайыстың ережесімен танысу үшін экранға назар аударайық. Ойыншылар ойықтардан бастарын шығарып, ортадағы допты үрлеу арқылы футбол ойнайды. Бұл сіздерде шешуші кезең, яғни соңғы ойындарыңыз. Ал кеттік ендеше. Ойын басталды. Бұл жерде демдеріңіз өте маңызды. Ай, гол! Міне, кеттік. Тоқтат, ой! Гол! Екі де бір. Нуридин әрі. Ой. Бұл Нуридин басында ұшты. Аут. Әрі. Қап! Екі минут уақыт берілген, осымен ойынды аяқтатамыз. Нуридин мен Амира сайысқа түсіп, нәтижесінде Амира 2 гол салып, жеңіске жетті. Жарайсың, Амира! Келесі кезек бізде Дінмұхамед пен Бағымның тобы сайысқа түсет. 2 минут уақыт беріледі. 2 минуттың ішінде неше гол саласыздар, оны қазір біз көреміз. Кеттік. 1, 2, 3 ойын басталды. Бағам бере ғой. Дима. Кеттік. Бағам бере ғой. Кеттік. 2 минут уақыт болды әлі. Есеп 0-0. Гол! Осымен міне Дінмұхамедтің тобы жеңіске жетті. Жарайсың! Бүгінгі сайыстың жалпы қорытындысына келсек, біздің Нуридинде 32 ұпай. Амирамызда 38 ұпай. Бағым қызымызда 39 ұпай. Ал Дінмұхамедте 43 ұпай. Балапан телеарнасының тәуекел бағдарламасына қатысып, жақсы ойын көрсеткен үшін Нұрболатұлы Нуридин марапатталады. Тәуекел спорт одасының атынан керемет өзіңе сыйлық ала ғой.
Дәл осы мәтінде Тәуекел бағдарламасына қатысып жақсы ойын көрсеткен үшін Алтай Амира марапатталады. Ала ғой Амира. Өзіңе деген арнайы сыйлық мінекей. Ал бізде келесі айналымға өткен Бағым мен Дінмұхамед. Жарайсың Димаш, жарайсың Бағым. Өздеріңді келесі айналымда күтетін боламыз. Бүгінгі Тәуекел спорт додасын аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған мен Қуаныш Қонысбек. Қоныстарыңыз көп болып, қуаныштарыңызда жүздескенше аман сау болыңыздар.